Хабарымызды одан әрмен жалғастырамыз. 2021 жылы Маңғыстауда 17 жасқа толған 5000-ға жуық жасөспірімді әскерге шақыру учаскесіне тіркеу жоспарланып отыр. Былтыр тіркелген 4900-ден астам ер азаматтың 1000-жарымы әскер қатарына алынған. Осы жылы әскерге шақырылатындар саны одан да көп болады дейді мамандар. Маңғыстау облысының жергілікті әскери басқару органдарында қазіргі таңда 2004 жылғы туған ер азаматтарды шақыру учаскелеріне тіркеу басталды. Тіркеу кезінде әскери жоғарғы оқу орындарында кәсіптік бағдар беру жұмыстары қатар жүргізіледі. Ал әскерге шақырылатындарды алдын ала зерделеу мен іріктеу жұмыстары бойынша 18 жастан 27 жас аралығындағы азаматтарды мерзімді әскери қызметке шақыру жылына 2 рет ұйымдастырылады. Атап айтқанда, қазіргі таңда індетке байланысты шақыруға жататын әскери шақырушыларды алдын ала жеке істер бойынша зерделеп, ұялы байланыс арқылы денсаулық деңгейі, білімі, жанұя құрамын нақтылау, жоғарғы және арнаулы орта оқу орындарында оқитындығы немесе оқымайтындығы, сонымен қатар тұрғылықты мекен жайы өзгергендігі жөнінде сұхбат, сұрақ тәсілі арқылы зерделенеді. Осы іс-шараға жалпы 3000-ға жуық әскери шақырушылар тартылды. Жауапты өкіл жиын кезінде мемлекеттік қызметтер стандартына тоқтала келе әскерге шақыруды кейінге қалдыру және азаматтарды әскерден босату мәселесінде тарқатып айтып кетті. Сондай-ақ биыл азаматтарды әскерге қабылдауда бірқатар жұмыстар электронды форматта жүзеге асырылып жатқандығы белгілі болды. Мемлекеттік қызметті аудандар мен қалалардың жергілікті атқарушы органдары, аудандық және қалалық әскерге шақыру комиссиялары арқылы көрсетіледі бұл қызмет. Мемлекеттік қызмет 5 жұмыс күн ішінде көрсетіледі. Мемлекеттік қызмет көрсету нысаны электрондық, жартылай автоматтандырылған ЕГОВ веб-порталы арқылы өткізіледі. Әскери қызметке жарамды деп есепке ілінгендердің біріншілігі осы жылдың наурыз-маусым айларында, екіншілігі қыркүйек-желтоқсан айларында отан алдындағы борышын өтеуге жіберілмек. Қаламқас Аманқосова, Абай Жаныспаев, Сұңғат Есенов, Ақтау Ньюс.